Assalamu alaikum, qadirmenli jamaat. Orazaga baylanısta Hazret Sultan Meşti Muslim Gazet akhbarattık saytına köptegen suraqtar gelip jatır. Solarga jawap beruda jalgastıramız. Bugünkü sawalga jawap beruşi Hazret Sultan Meşitinin naib imamı Bağdat Ahmedaliyulu. Assalamu alaikum aga. Bugünkü suraqqa kezek bersek, assalamu alaikum. Mende mınanday bir sawal bar edi. Keybir jandardın aytuu boyunşa ораза кезинде ауыз бекитпеген адамга ауыз ашарга барууга болмайт. Ол жерден дәм таткан адамның асы арам болот деп жатат дейди. Бул ханшалыкта дурус дейди. Энди бул айтылган сурак жаңага Рамазан айында өздериңиз баршаларыңызга белгилі бул Куран түскен ай. Ал энди осы айда біздің халқымыз мусулман бауырларымыз кешке ауыз ашар уақытында дастархан жайып ораза ұстаған туған туыс ағайында жора жолдасты құда жекжаттарды шақырып дастархан жайып ауыз аштырып жатады. Ал енді ауыз аштырған сол адамдардың ішінде кейбір кезде ораза ұстамаған бауырларымыз да, ораза ұстамаған апаларымыз, ағаларымыз да келіп жатады. Енді бұл нәрсе жаңа ораза ұстамаған адам сол ауыз ашарға келіп дәм татса оның жеген дәмі арам екен деген нәрсе бұл ешқандай да бір қисыны жоқ нәрсе. Бұл шариғи діни жағынан алсақ та және де өзіміздің дәстүрімізбен өзіміздің ұлттық немізбен қарасақ та бұл ешқандай бір қисыны жоқ нәрсе. Керісінше біз бұл нәрсені тереңінен ойлап қарауымыз керек. Биылғы оразада бір кісінің ауыз ашарында ораза ұстамаған бір кісі келіп сол жерде ораза ұстаған адамдармен отырып жақсы әңгімелерді, діни әңгімелерді естісе, сол оразаның ұстау керек екендігі, соның Алла Тағала тарапынан парыз екендігін естіп сол жерде өзіне бір рухани ләззат, рухани азық алса, ол мұсылман бауырымыздың келесі жылғы Рамазанда ораза ұстамасына кім кепіл?